Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді Мешіт Лайф Инста және YouTube парақшасының көрермендері. Сіздермен бірге біле жүріңіз бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Сүлеймен Нұрдаулет. Бүгінгі біздің қоятын сұрағымыз қасиетті дініміздің парызының бірі болған ораза туралы болмақ. Ендеше біз бастаймыз. Ассаламу алейкум аға. Менің есімім Нұрдаулет болады. Біле жүріңіз бағдарламасы. Мына қасиетті дінімізде ораза деген бар ғой. Соған туралы пікіріңізді, ойыңызды айтып жіберсеңіз, оразаға қатысты. Ораза енді жалпы мұсылман халқына берілген бес парыздың біреуі, оны орындаған дұрыс қой. Сен Алланың алдына бәріміз барамыз деген сияқты. Ораза негізі ол денсаулыққа да пайдасы бар. Өзіңдің ұстанымыңа, көзқарасыңа деген сияқты бәріне пайдасы бар ғой. Бекерден бекер шығармайды ғой ораза. Алланың разылығы үшін деп ұстау керек дейсіз ғой, ең бірінші, ниет. Бірінші ниет Алланың разылығы үшін, екінші өзің үшін, өзің ұстанымың үшін, ниетің түзу болу үшін. Алланың алдына бәрімізді қарызбыз ғой, енді соны өз қарызыңды өтеп, бір жағынан өзің денсаулығың, соның бәрін дұрыс қой, ораза ұстау. Мына дінімізде ораза деген бар ғой, сөз. Соған қатысты өзіңіздің ойыңызды айтып жіберсеңіз, қалай түсінесіз оразаны? Оразаны? Бес парыздың бірі ғой, ораза. Иә, оны Құдайдың алдында несі шығар? Парыз, сосын Құдайға сенетінін білдіреді. Яғни әрбір мұсылманның міндеті дейсіз ғой, Кейбіреулер бар, оразаны жаңағыдай денсаулық үшін ұстаймын дейді, мысалы, арықтау үшін дейді. Қалай ойлайсыз, ол дұрыс па? Жоқ, ол дұрыс емес сияқты. Ойлай Құдайдан қорқатынын білдіртеді. Ең бірінші. Иә, уақытын бөлгенін соған. Құдайдан қорқып, Құдайға сенетінін білдіреді ғой, первый очередь. Одан кейін пайдасы, одан кейін дейсіз ғой, арықтау үшін. Әркім өзі қалай біледі, сол біліп атады ғой. Кедегілерге пайда болып атады, денсаулықтарына да. Ойыңызды айтып жіберсеңіз, оразаға қатысты. Уағалейкум ассалам, Нұрдаулет. Оразаны енді үлкен ата әженің қолында өстік қой. Оразаны көрдік, не үшін тұтынатынын сездік. Ораза негізінен мұсылман халқына жақсы нәрсе. Бұлай Алланың жеті парыздың бірі, ол бір, бес парыздың бірі, ол бір. Екінші тәртіпке үйрету жағынан өзін өзі ұстау, тазалығы, нағыл мына өз әр мезгілдің өзін өзі тежеу, денсаулығын нету, ұстамдылығын көрсету, тазалыққа ас ішіп пайдалану тәртіптері, ол жақсы нәрсе негізінен. Мен құптаймын, көрдік, ораза ұстаған ата әженің қолында өстік қой. Өзіңіз ораза ұстайсыз ба? Өзім ораза ұстаймын. Әумин. Алла разы болсын аға. Ораза енді жастарға бір жағынан деген бұрынғыдай арақ қымтылмайды, соны ұнайды маған. Уақытында әйтеуір оразасын ұстайды, ертеңгісін ерте тұрады. Адалдыққа сол жеріне ықпал, балам ораза ұстап жүр. 6 жастан бастап ұстап жүр. Мен қой десем де болмайды. Мен бірақ өз басым атеист ұстамаймын. Балам ұстайды. Сол әр өсінге дейін ұстап жүр балам. Арақ ішпей, темекі тартпай, сонысын оғанам. Енді солай жүре берсе жақсы қойды. Намаз оқымаса маған қойсын енді. Ораза ұстап жүрсе сол. Қарсы емеспін. Ораза ұстау жалпы дұрыс дейсіз, Алланың бұйрығы. Иә, бұйрығы. Сосын бірақ өзімді үйрете алмай жүрмін. Сол арақ ішпей, темекі тартпай, сонысын ұнайды маған. Дұрыс жолмен жүреді әйтеуір. Сабағына барады. Ораза енді жыл сайын болады ғой. Ораза айт. Ораза бар, ораза айт бар. Енді оразада 30 күн ораза дейді. Ораза әрбір мұсылманның міндеті жыл сайын ұстайтын парызы. Соны жыл сайын ұстау керек. Оразаның уақыты емес, енді жалпы жыл бойы күнделікті сен өмір бақи сол ораза ұстау өту керек деп ойлаймын мен, адам. Кез келген адам өмір бақи ораза ұстау өту керек. Себебі ол тек қана бір 30 күн оразаның уақытында емес, Рамазан айында тыйылып, жаманшылықта не істеу. Біздің көп жастар соны дұрыс түсінбейді да, тек сол уақытта ғана оразаның уақытында, Рамазан айында жақсылық жасап, сол уақытта тыйылып, басқа уақытта басқа жаман қылықтар жасап жүре береді.
сондықтан мен оразаны ойлаймын, адам өмірден келгеннен бастап өмірден өткенге дейін ораза ұстау міндетті деп. Жақсылықты жасап, жаманшылықтан тыйылу дейсіз ғой, өмір бақи. Дұрыс. Тек қана бір аймен шектелмеу керек дейін. Дінімізде, ислам дінінде ораза деген бар ғой сөз. Соған қатысты өзің ойыңды айтып берсең, оразаны қалай түсінесің? Не деп түсінесің? Ораза өзіңе парыз есебінде 5 парыздың бірі саналады, сондықтан оны тұту міндет. Әр мұсылманға міндет. Кейбіреулер оразаны арықтау үшін істеп жатады да, оны қалай ойлайсың? Ол деген әркім өз ойы бар ғой. Бірақ деген ондай ойда емес, өзінің сауап жинау ойында 5 парыздың орындау несінде. Алланың разылығын көру дейсің ғой. Разылығын алу үшін. Тамақтан тыйылу емес қой. Басқа жаман қасиеттерінен шамалы тыйылып, өзіңді ұстап қалу керек. Солай ойлаймыз жалпы. Яғни ораза деген жаңағыдай Алланың разылығы үшін болу керек дейсің ғой. Сөзден, басқа да іс-әрекеттерден тыйылу. Тыйылу керек, жаман қылықтардың барлығы. Жалпы ораза барлығына не? Міндет, мұсылмандарға, Өздерің ораза ұстайсыңдар ма? Ораза ұстаймыз. Ораза ұстайсыңдар 5 жыл. Жақсы. Сонымен ораза дегеніміз шариғатымыздағы мағынасы Алланың разылығы үшін деп таң ертеңнен екінші шапақтан күн батқанға дейін ішуден, жеуден және де жыныстық қатынастан тыйылуды айтамыз. Дініміздегі оразаның үкімі парыз болып есептеледі. Алла тағала қасиетті Құран кәрімде Бақара сүресінің 183 аятында былай дейді: Ей иман келтіргендер, сендердің тақуалыққа жетулерің үшін алдыңғы үмметтерге парыз қылынғандай сендерге де ораза парыз қылынды деп баян қылады. Алланың елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, өзінің шарапатты хадисінде былай дейді: ислам діні 5 нәрсеге негізделген дейді. Бірінші, Алланың жалғыздығына және де Мұхаммед Алланың құлы әрі елшісі екендігіне куәлік беруің, намаз оқуың, қасиетті Рамазан айында ораза ұстауың, зекет беруің және де қажылыққа баруың деп пайғамбарымыз біздерге баян қылады. Бұл хадисті имам Бухари, имам Муслим, имам Тирмизилер өзінің хадис кітаптарында келтіреді. Және де сонымен бірге оразаның шарттары бар. Яғни ораза кімдерге парыз? Бірінші шарты мұсылман болу. Яғни әрбір мұсылманға ораза ұстау парыз болады. Ал кімде-кім мұсылман болмайтын болса, оған ораза парыз емес. Одан кейінгі шарты балиғат жасына жетуі. Яғни балаларға, кішкентай сәбилерге ораза парыз емес. Одан кейінгі шарттарынан ақыл есінің дұрыс болуы. Яғни ауру адамдарға дініміздің үкімдері парыз болып есептелмейді. Міне, құрметті көрермен, сіздер де оразаға қатысты осы мәліметтерді біле жүріңіздер. Алла баршамызға разы болсын. Сіздер де сауап алып, жақсылықтың таралуына себеп болыңыздар. Осы жазбаны басқалармен бөлісіп, таратып, астына пікір қалдыңыздар. Баршамызға Алла разы болсын. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.